Қазақстан экономикалық даму және әріптестік ұйымымен төрт бағыт бойынша жұмыс істейтін болады. 2011 жылы еліміз аталған ұйымның тұрақты бақылаушысы болуға өтініш білдірген болатын. Әріптестіктің алғашқы сатысы аясында ұйым сарапшылары еліміздің экономикалық әлеуетімен танысты. Қазірдің өзінде шетелден тартылған инвестицияның 70% осы ұйымға мүше елдердің еншісіне тиесілі. Экономикалық даму және әріптестік ұйымымен Қазақстан 2009 жылы серіктестікті нығайту жайлы келісімшартқа қол қойды. Қазақстанның мұндай маңызды ұйыммен ынтымақтастығы мемлекеттік басқарудың жақсы тәжірибесіне қол жеткізуге мүмкіндік береді және озық стандарт енгізіп бәсекеге қабілеттілікті жоғарылатады. Представители ОЭСР приедут для анализа антимонопольного законодательства. Экономикалық даму және әріптестік ұйымының жетекшілері антимонополияға қарсы заңдылықтарды сараптауға Қазақстанның бәсекеге қабілеттілігін байқау мақсатында келеді. Сосын ол мәліметтер 2015 жылы әлемдік форум алдында баяндалады. Бұл әріптестіктің жалғасы болмақ. Аталған ұйымның негізі 1948 жылы Еуропада құрылған. Қазір ұйымға әлемнің 34 мемлекеті мүше. Оларға бүкіл әлемдік ішкі өнімнің 60% тиесілі. Биылғы жолдауда экономикалық даму және әріптестік ұйымымен байланысты нығайту дамыған 30 елдің қатарына бастайтын жолдың бірі деп көрсетілгендіктен осы ынтымақтастықтың маңызы зор. Әрине, бұл еңбекті қажет ететін жол. Біз экономикалық сұрақтардың бәріне жауап беруге дайынбыз. Қазақстан мен экономикалық даму және әріптестік ұйымына мүше елдердің арасында айырмашылық бар. Біз сапаға өтудің жолын ашып көрсетеміз. Қазақстанның алға жылжып өзгеретіні сенемін. Өйткені сіздерді қабілетті мамандар көп. 2016 жылы еліміздің жалпы ішкі өнімін жан басына шаққанда 15 мың долларға жеткізу жоспарланған. Экономикалық ұйыммен байланысты нығайту оның талаптарын орындау елдің өсуін қамтамасыз етпек. Инвестиция тартумен қатар шетелден төмен пайызбен қаржы алуға да қолайлы. Әмірболат Құсайынұлы, Фариза Шамшидин, Бауыржан Қажаханов, Алматы телеарнасы.